Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары буенча республикабызда һәр 37-нче кеше яман шештән интегә. Әлеге саннар узган ел белән чагыштырганда 7.3%-ка күбрәк. Бу нәрсә белән бәйле? Эфирда таяну нуктасы тапшыру. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр ышыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып, килешүгезне, кызылга басып, килешмәүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. 7 февраль бүтін дүния яман шеш ауруы белән көрәш көне. Бу көнне билгеле бүтінің төп мақсаты – проблемаға җәмғиятның иғтибарын йөнәлтү, халықны яман шешнің сәбәпләре һәм профилактик чаралар белән таныштыру. Исра әфәнде, беренче сорауны сезгә бирәсем килә. Менә ни рәвешле моңа ирешәсез? Нинди чаралар уздырасыз? Нәрсә бирә ул? Бүтін дөньяда яман шешләр белән ауру белән көрәш көнен билгеләп үтү, сез әйткәнчә, ул җәмғиятның бу булган проблемага карашын җәлеп итү һәм игътибарын җәлеп итү булып тора. Чөнки бөтен дөньяда яман сүзләр белән көрәш ул зур проблема бүгенге көндә. Чөнки алга киткән илләрдә яман сүзләр белән авыручылар саны ул бүгенге көндә беренче урынга чыга. Йөрәк тамыр авыруларын артта калдырып һәм бездә булган юлда булган һәлакәтләрне калдырып, алар ул илләрдә беренче урынга чыга. Безнең илдә, безнең Россиядә ул икенче урында тора авырулар саны буенча һәм аннан алда йөрәк һәм кан тамыр авырулары гына. И үлүчүлөр санында шулай ук экинчи орунда бу себептен яман шешлерден үлүчүлөр саны тоже экинчи орунда тура. Көнө бик аз гана гаилелерге кагылмыйдыр ул. Чынында биздин караучылар арасында да һәр бирсинде бирер очрак болсо да булар. Шуңа күрә бу көн аларды ничектер әле оештыра да бір бірсіне теге ярдәм итү, бәлки менә бүгенге тапшыруда да безнең конкрет ниндидер файдалы киңәшләр ишетәсебез килә. Менә әйтик, шушы профилактик чаралар булдыру дидек. Гомумән әлегә урыны кисәтеп буламы? Күпмедер өлешендә кисәтеп була. Чөнки мин алдагы тапшыруда ул турыда әйтеп киттем. Беренче, допустим, үпкә арагы ауру, ул үлүчеләрнең иң күп саны шушы ауруга туры килә. Особенно ирләр арасында аның профилактикасы шул ул тәмәке тартудан ташлау или тартмау. Күз алдына китерсәк, менә безнең илдә бөтен кешедә бүген тәмәкене ташлыйлар икән. Где-то 80% авыручылар саны 20 елдан соң 80%-ка кимәячәк. Демәк, иң зур кисәтү чарасы ул тәмәке тартудан ташлау. Икенче, ул һавада булган зарарлы матдәләрнең кимүе. Ул турыда хөкүмәт дә эшли, ул турыда экология дә эшли, чөнки экологик проблема. Теге әйтергә мөмкинләр, что менә тәмәкене ташладылар, ә барыбер тәмәке тартмаган кешеләрдә дә була. Тәмәке тартмаган кешеләрдә була, но ул бик күпкә ким. Менә монда әле ауруда иң мөһиме иртәрәк табибка мөрәҗәгать итү диләр. Менә Гөлнара апа, сез үзегез кайчан мөрәҗәгать иттегез табибка? Аны бит иртәрәк яки соңрак икәнен белмисең, ул шулкадәрле тиз кинәт кенә килеп чыга. Мәсәлән, мин инде тикшерелгәннән соң минем 91% умыртка баганамны тишеп битергән ул рак күзәнәкләре мин шоклар катты. Мин шуны белмәдем бит беркайчан да. Ә сез аны сизмәдегезме? Юк, сизмәдем дә, белмәдем дә, авыртмадым. Мин барам больницага, кирәм, анда әйдә синең остеохондроз диләр дә, миңа салалар да кирәкле әйберләрне, мин дәваланам да, чыгып китәм, нормаль, бөтенесе дә әйбәт, жүгерәм дә, жүрем, чабам. Бер көннәрдән бер көнне мин шулкадәрле начар хис иттем үземне, һәм шунда ук Аллаһ Тәгалә белдерәдер күрәсең, кара миндә начар авыру икән дидем, һәм килдем дә больницага, шунда ук әйттем, миндә начар авыру дип. Юк, диләр, тагын дәваладылар да, 76 роя белән чыгардылар, бер айдан әйбәтләнә ул синең рәтләнә дип. Ну шулай да мин курку кереп утырды ишме. Мәсәлән, минем инде таныш врачым шурады, ул әйтә, юк, әйдә онкологка кергәле. Онкологка кергәле, онколог әйтә, югра-югра барга кирәк, сиңа онкологияга бөтен анализларың бирергә кирәк, дип. Менә шуннан республика
онкология клиниксына. Нинди билгилерге ихтибар итерге керек, Исраф аны? Билгилер, деп айткенде, билгилер келип чыккандан соң, уже ауру ол клиник билгили болган ауру деп санала, и ол уже ранний стадия или олдагы стадия деп айтып болмай аны. Клинический уже көріне башлағаш, қан иманда или нәшушындай ауыр туу белгілері барлыға келе, или наоборот шешіні уже тұтып көрсетті тұрған болғанда, ол уже клиник белгілі болған ауыру деп атала. Бүгінгі күнде хүкіметіміз кіртті диспансеризация шарасы. Диспансеризация чарасында жазылған, нинди анализ берерге тиеш, нинди яшта кіші, нинди анализ берерге тиеш, нинди исследование өтерге тиеш. Хам, оларны формаль болмаған ұшырақта өткен ұшырақта, шушы ең еш ұшырай тұрған яманшы шаурулары олдағы стадияларында білгілі болашақ. Шынки, допустим, көкірек рагы қатын қызларда маммография, 2 елға бір маммография өтерге. Когда осы көкіректе шеш білгілі болғаш, оны тұтып қол білен тұп болғанда, ол осы соң деген сөз. Қойшан соң түгіл соң? Маммография да білгілі болған кішкене топ. Мені ол вақытта бұл. Диспансерлаштыру деп айтты біздің мұхтарым тауыбыз. Лекен бит диспансерлаштыру көбішірақта бік формалі рауышталу барыла. Міне сұрауы барлыққа келейімі. Әгер дейінді кіші поликлиникаға бара екен ол бар етек шуша анализларыны тапшыра, лекен анализлар нәтижелерін оңа бік ұзақ жау етіп тапшыралар. Міне не үшін шулай екен ол? Ғадәти кіші, мәселен, 3 елға бір тапқыр, біз өткөрәбіз шушы диагностиканы 40-тан соң, анда ерлер үшін, қатын-қызлар үшін өз уақыты бар ебет. Әне үшін әлігі результатлар, нәтижелер ұзақ келі. Хәм келгеннен соңды әлі кіші онкология диспансерына барып жете алмай. Шынки ондағы поликлиника шул хәтлі кішкене, ондағы шул хәтлі зұр ширатлар, хәм электрон шират турында да сөз алып барып болмай. Болса да, әне үшін шулай екен. Бұл күнде мені бұл диспансеризация формалілілік бардыр. Мен ол тұрда неталмен. Шынки біз онкология диспансері шушы диспансеризацияның екінші этапында қатнашабыз. Бірінші этапта ол бірінші мені шушы территориал поликлиникалар олып баралар. Территориал поликлиникаларда көпмедір қадыровой қолып деп айтырек, онды әйбір бар, көпмедір бұрашлар жетмей. Қойдыздар нендейдір материал. Мұл сенде башқа проблемалар білен бәйлі бұл шашлар? Проблемалар бәйлі, нұшылық уақытта біздің кішілер өзләрі де актив бұларға тейшілер. Ол анализдарды тейбі өтетіп оларға уақытында. Сұрап үрей алып еттінде нетіп бермейлер де бет. Оларына түгіл, менде ғафутезінге қысылым әлі өз тәжірибемінен шығап әйтем. Міне ол бет шынды әшекі ауру әйімі, ол сенің қансыз тафында да көрінмей, бір жерде да көрінмей бет ол міне. Менің шеш бір түгімден алып, кішкене бар мамал ояғында текшіріп шықтар бітін, іш көрім бітін, әйтелер. Йоқ, сіздің 46 яшқа әміне сіздің тәлемәтлігіз бір жерігізді ауыртмай. Қазір ярар, кешірат жетті сүйек жілігін оларға. Алдылар, қосының мозг, алдылар, ә, нәрселердір бар. Әлі әлін іше диагноз, мұнсы, қазір енді қойсындыр түшіп қалдырай керек. Әйде орқамин алабыз, орқамин алдылар, орқамин алдылар да тауы қалды әлі тігінде. Әлін енді бір әбі шақырдан мені қафу етсін енді, нендер величина дейлер сөйтілі, шул келгеннен сыңғына мина, сізді насам дейлі, сіз бізді түгіл гематология барат еш, сізді қуанырағымын әшір миломны деп әйтті. Мақсус қондағы мен шушы составын көрсетті тұрған. Бұл сұрауға жауап етіп шуын айтасым келе, мен әйткенде диспансеризация нәсеге білейенесі болашақ, ол самый ведущий мені причинілер, сәбеплер, ол ұпқарағы, ол ашқазаны рағы, ол тире рағы. Мұн саңлашылды, құрметлі қынақлар, бұл бет әлі біздің үлкенлер арасындағына түгіл әлі кішкіне балаларда да бекіп көзәтілі. Міне, Лизай ханым сұрауына сізге берес келе. Міне, үлкенлерде шынды зұр құтыш құстанлар айтты мені, балалар арасында да шылайым ол? Ие, арту көзәтілі. Бүгін күнде Татарстанда 8 ешкен кедер, 820 бала учетта тұра. Ел сайын 100 артық бала бірінші тапқыр біздің келе. Остры лимфобластный лимфоз ошырығында ремиссия 95-98% ремиссияға. Неходжкинский лимфомы ошырығында 95 ремиссияны. Лимфогранулематоз ошырығында 100% ремиссия ерігіз, ерішебіз.
Мне сезнинг бит без харуакатта яманшиш тигенде куркуныш ишракларнын нечелерни кузалый безима. Айдак зале бир видеозма кара бузык. Олар нек мене шуше безин видеозма да булган кишлер, сезнинг куласында да уланган кишлер. Анар давам итербез. Мин яманшиш ауруун даволап хам жеңип була деп ойлойм. Біздің ойлада жоғары дәрежедегі саркома диагнозы улым үшін улым қорары боларак яңғырады. Біз башта юғалып, куркып қолдық. Лекин заманча медицина, табипларны профессионал ердемі, Маратның өз-өзіне ұшануы білен біз ауруны жеңдік. Шылайық біздің келініміз де әлігі ауру юлыны өткен кіші. Өзігізге ұшаныңыз, барысы да сізнің қолда. Мнениди, якши мисаллар бар, име мнени ишин без сушунди мисаллар не кубре куштен без бувет. Умитте уята шулай бет. Якши итеп даваланган нархаметре кирек Татарстан бузда даваланган кишилер. Ну им бринчи ширатта зур проблема, шуша проблема билан кузя куз ишрашканан сан мана кабул итудер. Шулай бет. Нагмерабай. Им бринчи мне шуша проблема билан ишрашкан кишилерге нинди кинешлер бирридегиз. Им бринчи узине ушану. Иң бірінші, яқшы болған нәтижеге ұшану болу болса, шыл шақта кішінің ауруы артқа да барға мүмкін. Кіші өзіне ұшанса, кіші өзіне яратқан үшін таба башыласа, кіші бұ дүнияға шатлануын үзілей башыласа, шыл шақта яман шыш ауруын да давалап бола. Міне диспансерда анда алардың яқшы психологлары бар, үшілей тұрған. Қазір аларында психология ердеміне көтере тұрған болалар. Қазір анары біздің центрға да келелер анды аурулар, онкология ауру білен. Шоны кіші өзіне кіштаба башыласа, шыл шақта аның оптимизмі келе башылай. Мынды ол аурудан шығатырған кішілер де бар, деп мінемінде мәселелеріні көргес. Анды кішілер нешік өзіне болшай екен деп, шыл шақта аларға болшырға мүмкін. Нинди стадия болса да, дүртінші стадия болса да, аны давалыны бітіріп түгіл, лекен кішінің качество жизни дейлер, аны біраз көтерілген. Сифатын көтері тұрда сіз барай ма? Мені рістем сіздің біле келішмеді, әмі біз сөйлешу, біздің рекламадан сын давам етірбіз. Татарстан Яған ғасыр каналда таяуының нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға қадар біз мені яман шыш ауру біле көзе-көзе ұшырашқан бірінші шынды стресс біле ұшырашқан кішілерге, нәрсе ішілерге, мені мұны тұрында сөйлеше башыладық. Рүстем, сен мені ғымар ауру біле келіші бітмедің? Әйе, ол көпмәдір сөзлеріне халық бар, мұқтарым біздің психологның. Әкен, мен мұнда таған, мәселен, бұл тапшыруда болса, әзірек Құдайға шанған дини, мәне қай бізге жетмей жәмғиетке дини, дин білен бірге, Құдай білен бірге аңлатушы психологлар. Шынки менің хосписада жүрген бар. Әйбәт, медицин яғынан аңлату әйбәт, психолог яқтан аңлату әйбәт. Ләкен кіші андай хәлге қалғанда, ол өзіндегіне күш таба алмай. Құдайдан тапсағына ол күшіні. Бірінші шыратта ол Құдайға шанырға тиеш. Аннарсың өзіне. Құдайға ұшана, бүтін жер шарындағы бүтін бәйілілігін ұнута, хәм Құдай, мұна менім шақсан, хосписта шығы врачлар білен шақтығына интервью алдым, аларын сүйештіріге тұрыштым. Көбісінде шулай Құдайға ұшану жетмей. Құдайға ұшану жетмей, хәм мұна кіші күш тапмеша юғалып қала. Аңа, мұна психологларды аңлатсынлар еді. Шынки биологик яқтанғына медицина яғынан ғына түгіл мұның сәбәбі. Медицина ғана таянса, біз мұны бірінші тежеген алмайбыз. Шынки енді дүниада анды мисаллар бар. Ауру келіп шыққаш, екінші етап енді ол. Ең бірінші, кіші өзіне ұшанмай тұрған болса, кімденгіне ердем кіте тұрған кіші болса, ол кішілерінің шастырақ бола ол яман шыш аурулары. Алар стресқа берілуі көбірек бола, аларың депрессиялары көбірек бола, өзіне ұшанмай тұрған кішілерінің. Соның үшін мұнда өзіне ұшана тұрған кіші, ол стресстардан да кешіре яқшырақ, депрессиядан да яқшырақ шыға. Соның үшін ол яман шышке профилактика бола. Біз біле біз бейді. Депрессиялар, хроник стресслар, ол біздің иммунитетті түшіре. Онкологияңда бейді иммунитет түшкеш, біздің организм ол яман шышының мәдделерін, клеткаларын бітіре алмай. Шының үшін ол онкология үшке башын көтері. Мені үстем еттейін Құдайға шану дебінде. Лекен бұл шырақты іскәт шашуынды көрініш, бізді тапшыраларда дөймір әуіште етіп келебіз.
Ходайга шану нәтиҗәсендә медицина ярдәмендән баш тарттым. Лейкоз деген диагнозны қойдылар. Әлбәттә, ол вақытта мин ул ауырының нәрсә икәнен аңлап та бетермәгән идем. Хәзер берәр дару қабып, берәр таблетка қабып, тез генә тагын шул маңа кадәр булган хәлгә кайтам дип уйладым. Һәм бер ел мин әнием белән Израильдә химиотерапия курсларын алып дәваланган идем. Шулай ук ул вакытта мин бик каты күп итеп дыга кылдым. Аллаһ Тәгаләдән миңа шифа бирүен сорадым. Һәм минемчә ул яктан Аллаһ Тәгаләгә ышанучыларга җиңелрәк. Шынан да, мне Галияны көру, күңілге да шыл қадар рәхәт, шынки біз аны үшін біршылып тұрған едік, мне Аллаға шықыр, бүгін осы шындай матур тіп, бізге интервьюлар беріп ята. Біз аңа сәлемлер, хәм сәлеметлік тіліп қалабыз. Хәм Илсура фанды, мне аңа көшкен чейін бірінші сүремелі, Гүлнар апа, сіз қабыл еткен уақытығызны хатырлисіз, мне неші қабыл еттігіз, бірінші мәртәбе ештікеннен соң? Мен аны... Мен де хисләр. Мен бит аны тұйдым деп әйттім. Мен енді әзір болып бардым. Мен де шул деп. Хәм мен енді шул шақта оқ. Мен етем, йоқ. Мен мұна жиңем бітті кетті. Мен бір нәрсе тұрда да ойлайым башқа. Жиңем мен аны ғана ойлайым. Бұл бет мұна ғымар абы бір яқтан қорағанда ауыру күшіні өзіне да стресс, екінші яқынларына да зұр стресс, ема? Мұна бүгін бізнің нешек яқынлар біле үшілеуде нешек ұйыштырылған, бар мұл шынды ерді, аның яқынларына нешек аның біле оралашырға, нешек оларына шыршы позитивлыққа күндірірге, қой бір шақта ауыру күші мұна шыл әңкәсіне қорап өзі де жылап отырған кебет, мұна нешек? Ең яқшы ердем ол ғейлә білен үшілеу. Анда бит біз пациент білен ғын әшілесек, ғайлесе қойғырып жүрей. Аның мәғлүмәтләрі де жоғаларда, нешік болышырға, ене қайта да, анда бітінсі қойғырып жылап жүрейлер. Шоның үшін бітін ғайлі де олар аның білен қәлләрі түші. Шоның үшін ғайлі маңарға қушылса, бірге бітінісі болсалар, шол шақта кішінің яқшы ойларда кіре башлай. Шол шақта даваларға да жеңілірек бола. Мен ғайланы әзірлерге керек демек. Бірінші шыратта ғайланы әзірлеу нендер курстар болырға тиеш. Мен айтып қалайым әлі, шынки шетелдерде Ник Вушиш кебек таған шундай ауруларын жеңген геройлар бар. Аларны стадионнар жиялар, алар тек мәгенә түгел. Біздің көпмедер халық енді аңа банал қарай, ей, бұл енді шоу фәлән түген. Но анда эмоционал нешіктер Ол өзігіне түгіл шылай бет, өзігіне түгіл болу білек өзігіне түгіл ел, энергия, оңай энергия жиыланды, бізге энергия жетмей. Энергия жетмей, энергия жетмей сәбәпле біз ауырай башлайбыз. Хәт грипп білен ме, хәт зұррақ бірем, Алла сақласын. Мен шол энергияны сақлар үшін бізге бірінші Құдайға таянырға, екінші мен шушындай оңай мисалларыны көріп, шунда жиыларға. Мәселен, мен ұйыштырыға тілер дейм қазір Татарстанда, шундай Татнефт аренада, манда Ник Вушиш бір еліне келді бет. Ник Вушишна түгел, мене Гүлнар апаны анда... Мене тірілген шыл ғалияны шоқырға шылай бет, мене шы керішкен. Анда онды стадионлар жию, ол разовай акции дейбет елерінде. Разовай ту елға бір әліне екіні... Бір елға екі мәртәбе болса да, мұнда қаман сен үшләптірға керек. Мене біздің приказлар бойынша, хәр бір стационарда 200 койкаға бір ставка психотерапевт болырға тиеш. Мен мұнда онкодиспансерда шулай болса, ол онкологларға да жеңілірек бола. Бар мысың? Біздің составта психологлар шы, реабилитация... Әжетерлік мұл, Сұр әфенді? Бар мұл психологлар, екенші кіші біталар, психотерапевт деген бар мұл? Психотерапевт, медицинский психологи, медицинский психотерапевтлар шы. Бар алар, бүгін күнде паллиатив службыда бар, хам реабилитация отделенісінде бар. Екінші сұрау жетерлік мұл?
балар булырга мүмкиннәр, әгәр дә безнең алар орта икән, әлбәттә аларның санын да артырга тиеш бит. Билгеле, без бер яктан караганда шундый бөек-бөек сүзләр турында сөйләшәбез. Стадионнар җыярга, мораль яктан, эмоциональ энергия белән байтырга. Әйдәгез, менә хәзер җиргә төшеп, конкрет дәвалау ысуллары хакында сөйләшик әле. Менә Исраф әфәнде, 21-нче гасырда яшибез инде. Бөтен кешенең турында инде космоска ашабыз, әйме. Менә бүгенге көндә нинди алга китеш бар шушы яман шеш белән көрәштә? Беренчедән менә видеороликны күрсәттеләр, бу тоташ өчен бик шатның аның терелгән өчен. И бу бер генә мисал түгел, мондый кешеләрнең саны шактый күп, чөнки бүгенге көндә 5 елдан артык яман шеш авыру диагнозы белән учетта торучылар саны 60 меңнән артык кеше, бу 57% бөтен авырулар саны. То есть менә бөтен билгеле булган яман шеш авыру белән билгеле булган кешеләрнең 57%-дән артык проценты 5 елдан ары яши. Ә 5 елдан соң рецидивның, я булмаса метастазларның булу мөмкинлеге кими. Бу кешеләр инде терелү юлында дип әйтергә кирәк. Терелү ягында булган кешеләр булар. Без бер ауруныда, бер нинди хроник ауруныда полностью бетерәбез дип әйтә алмыйбыз. Бер ширнедә шулык шикәр, сахар диабет, ревматизм сифатын арттырудан. Бу 60% шул зур дәрәҗә. Бүгенге көндә хирургия алга китеш күп инде. Бу элек, допустим, күкрәк сире белән авырган хатына алып, күкрәкне алып аталар да шуның белән шул булады. Хәзерге вакытта аны күкрәкне саклап калдыралар, я булмаса аңа пластик ясыйлар. Шул ук уже эстетик яктан матур күренештә шушы авырудан соң кала безнең ханымнарыбыз. Икенчедән, шушы химиотерапия, таргентный терапия дип әйтергә кирәк. Алар бүгенге көндә может быть җитеп-җитми торганнар. Но алар көн саен күбәя бара. И бүгенге көндә менә шушы химиотерапияне, яки таргентный терапияне алып, үзләренең даже 4-нче стадиядә менә әйттеләр, 4-нче стадиядә дә булышып була. 4-нче стадиядә кешеләр күпмедер вакыт, еллар Еллар яшәгән. Бу безне караучы, бүген көндә шушы яман шеш белән көрәшүче кешеләргә чыннан да өмет өсте. Ә иң күп авыручылар менә нинди авырулар, нинди төрләре? Бүген көндә беренче урынга яман шешләр арасында структурасында юан ишәк рагы, аннан соң хатын-кызлар арасында ул күкрәк бизе рагы, ирләр арасында үпкә рагы һәм иң зур темп белән үсә торган яман шеш ул предстательный железа, шушы органның рагы. Но ул күбрәк нинди бәйләнеш тота, бүгенге көндә ПСА дигән анализ бирәләр, и күп кешегә шуның аркасында, шушы диспансеризация аркасында актив рәвештә шушы авыруларны табалар. Актив рәвештә. Элек алар только бу кешеләрне беркем дә белмәгәннәрдер дә мәҗүд. Чөнки предстательный железа белән күбесе яшиләр иде. Ә хәзер, демәк, шуның мөмкинлекләре бар. Менә республикабыз буенча иң күп авыручылар саны 2017 елда. Монда 100 мең кешегә карыйбыз инде. Азнакай районында, Мөслим, Сарман, Лениногорск районнарында теркәлгән. Бу чыннан да шаккаткыч инде. Менә нәкъ менә районнарда бу нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Ну, беренчедән, бу сез әйтеп үткән районнар, бу нефть чыга торган районнар, определенный нидә күпмедер өлештә монда һавада булган һәм җирдә булган тяжелый металларның тузлары булу белән, возможно, связано. Икенче яктан, бу районнар самый актив эшлиләр именно шушы ауруларны белү үстендә. Бу нефтяник районнарда анда производственная медицина дигән. Менә монда дәвалау турында сөйләшкәндә, Гөлнар апа, хәтерләсәгез, сезнең белән шунда очрашкан вакытта сез әйткән идегез, дарулар җитми, чит илләрдән кайтартабыз дип әйткән идегез. Берәр нәрсә үзгәрдеме? Ул бит белән ничек? Миңа үткән саен икенче төрле дару кирәк, бер генә түгел. Менә мин үттем алкеранны, ул бездә юк иде. Мин ул алкеранны һаман чит илдән алдырам. Миңа хәзер ул кирәкми. Мин хәзер икенче төрле дару алам. Минем ул әзер әлегә бар. Ләкин ул бөтен кешегә дә җитми. Менә без алданрак Илсур әфәнде белән сөйләштек. Симнозология дигән программа бар. Шуңа кергән кешеләргә ул килә әле. Ләкин кешеләрнең үзләрендә әйтермим. Менә минем белән авырган кешеләрдә
Учетка басмылар нишлеп тринде, без битинде российский реестр акрегатиш без государственного, шунансын гына ол келе бізге, олдарулар бушка, онансын инвалидностны негедеринде узлеры олдану кышлеп куймейлар. Мене оларын бітесін шлеп уйстырышлың біле, онансын, мене мина куша екен табиб, икі атна сайын, строго, икі атна сайын, мен анализар берге тиешмін екен, мен аны икі атна сайын берем, мен, мен анализымны олғаш, менім, Ага, бұл жолыны бауырым, әзірәк ауыртқан кем, бұл жолыны бүйірім, бұл жолыны аш қазаным екен, мен шыларының бүтінісінде ішем, бірісінде қалдырмыша. Міне ашынды аурулар, есім кете, мен бір 90% шылайды бұйлы, міне ішмелер, нәрсеге дору ішем, міне жолға. Гүлнәр апашына, сіз бей көп кішілер ішін мисал болып тұрасыз, хәм біздің тапшыруымызға да бет сіз келгенде, әлі отырып тұрғандығыз, әбу елсі, матур күтілерден басып тұрасыз. Біз бек шат біз сізіне шышынды көтәрінкі кейіфлен берді көруге, хәм сізінің... Доктырын тыңларға керек. Мене шушы кенешлеріңіз... Психолог хам динчілеріні Құдайға шанырға. Шушы кенешлеріні бүгін әлігі яман шашауыру біле күрешушілерге мене файдалы болыр деген тілекті сәлеметлік тілеп, сау болашабыз, есен емін болығыз.